Сирияның әуе күштері елдегі бүлікшілер бағылауындағы қалаларға бірнеше соққы жасады. Салдардан Дума қаласында 23 бейбіт тұрғын қаза тапқан. Бұл туралы Сирия адам құқығын бақылау орталығы мәлімдеді. Құқық қорғаушылардың айтуынша, Алеппо қаласында болған атыстан 17 адам қаза тапқан. Айта кету керек, 27 ақпаннан бері Сирияда оқ атпау режимі енгізілген, алайда келісімге бағынбаған қос тарап бірін-бірі ережені бұзды деп бірнеше рет айыптады.